Сәлем, достар! Сіздермен бірге сенің әлемің. Бүгін сіздердің әлемдеріңізге лайфхак арқылы барып қайтайық. Достар, сіздер барлығыңыз осы CapCut-пен жұмыс жасап жүрген шығарсыздар, бірақ осы знак видеоларыңызды жаман көрсетуі мүмкін, иә. Оны ешқандай кетіре алмайсыздар, осылай бұрыштан бұрышқа ғана ауыстыра аласыздар. Ал скрыть ету ол ақша. Ал сіздерге бүгін осыны тегін жоюдың амалын көрсететін боламын. Так, достар, бұны кетіру үшін видеоңызды монтаждап болғаннан кейін дәл осылай үстінен басып, CapCut жазуының дәл мына сызықтың астына түсіретін боламыз. Дәл осылай қысқартып болғаннан кейін оны жақсы сапада сақтап қойыңыздар. Галереяда видеоларыңыз CapCut знагының дәл астында осылай орналасатын болады. Және де галереяда қысқартатын өзінің бөлімі бар. Дәл осылай видеоларыңызды қайта орнына әкеліп қойып, қайта сақтайтын боласыздар. Мінекей, видеоларыңыз дайын.